России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Аман сыңыз ба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Федералық енға Путиннің шақыруы ақымда. Белгілі болған кепте Москвадағы Манеждің орталық выставка залында Путиннің федералық енға шақыруы міне бүгін 21 апрель күн өткірілуі. Россияның президентінің баспа секретарі Дмитрий Песковтың айтуына көре, онда регионлардың баслары, парламенттің екі палатасының ағзалары болмаға кереклер. Олай еді бұлай болса да, асылында президент беруі постковидны болмаға қаралады екен. Әлгі вақыт ковид кризисінен шығу заманы болады. Не шақылға создаяғы белгісіз, дейді Песков. Тек оның ашқандыру бойынша, өкімет басы, алыда тұрған өкімет думаға сайлаулар. Еліміздің социал-экономикалық әлі эм-технологиялық өсу ақында айтпай болмая. Президенттің федералық енға еберуі асылында елімізді өстіру бойынша, есаплардың топламасы болмаға қаралады, ем солай да болаяғына шек йоқ. Рострут білдіруін етеді. Рострут білдіре таған кепті құлық берушілер, өздерінің құлықшыларына май байрамлары заманында қосымша төлей таған қаты күнлерін бермеге боладылар. Правительство календарі бекіткенге разы болып, Россия ерінде бірінші іші екі юмасы 4 күнліклер боладылар. Демек, 4-ші майдан алып, 7-ші майға дейім, ем 11-ші майдан алып, 14-ші май күніне дейім. Рострут белгілеген кепте құлық берушілерге өз құлықшыларына қосымша қаты күнлерін бермеге біреуді тидажылық етпейді. Әне сол зат үшін өз еркілі болған локал норматив актын шығармаға керек. Қосымша қаты күнлерін құлықшыларға беруі, закон болдырудан тоқтастыруынан басқалай болып, іші заманның нормасын азайтады, ем соны маң, қиын ақ төлеуін азайтпаға болады деген тоқтастыруы да бар. Ведомство білдіргенлей құлық беруші, сосы қаты күнге төремеге тиесілі. Оннан алдын президенттің баспа секретарі Дмитрий Песков СМИ-де ашқандыру еткен. Коронавирус яйылуын ебермес үшін деген мұратта властілер май байрамын 10 күнге дейін созуын оймасағат етіп қарайды деп. Москвада Рамазан шатырларында Дағыстан күндері өткірілуді. 13 апрель күн Москва қаласында Рамазан шатыры ашылды. 17 апрель күн шатыр ашылуына бағысланып, Дербент қаласының Бағул Аввал деген діншілік организациясының тербиялаушысы шығып сөйліп, антин сурасын әлемет ұспайы кепті оқыған. Официалық афишаға көре 23 апрель күн Рамазан шатырында Дағыстан Республикасының кештігі өткөрілуді. 25 апрель күн болса, Лезгин ямағатының кештігі, ем 10 май күн болса, Ноғай ямағатының кештігі ұйғыларайық екен. Айтып озайық, Рамазан шатыры культуралық ярықландырушы проекті. Мұсылманлардың Рамазан айында, қонақлар арасында, Россия Федерациясының халқыларының культурасын имадетлерін кенкепте таралтады. Дағыстанның Цунта район басы тұтылған. Республикадың күшілік түзілістері білдіре таған кепті ұқтияр сақлау органлары Дағыстанның Цунта район басы Шамиль Магомедовты қолға қарау ісі бойынша тұтқанылар. Цунта район басына қарағанда шаралар қаты күн өткерілген болыпты. Қолға қарау ақында оперативлік материал бойынша ол сұрауға шақырылған. Екі күн тұтылып тұраяқ, соң ұғалылық ісі ашыла ма, яды йоқ па, белгілі болмаға керек екен. Ауа әлдері қалай болаяқ екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепті бүгін ертеңгі шақ ауадың делілігі 13 градусқа дейін жетпегі амалы. Күндіз 18 градус, атын ортасында болса 14 градус болмаға болаяқ. Дымқылық 59%-тен алып 80%-ке дейін жетпегі болады. Елдің күшілігі секундада 2 метрден алып 7 метрге дейін жетпегі болаяқ. Ел алды күнтуардан, ем алды күнбатардан алып еседі. Күн көзінің тууы бүгін 5 сәтті болған, ем оның оңуы болса 18 сәт 37 дақиқада. Соныма күнің ұзынлығы 13 сәт 37 дақиқаға жетеді. Теңізде судың келулығы 14 градус. Біз соңғы хабарларды бердік.